Қытай аспанын торлаған түтін оңтүстік Кореяға жетті. Сондықтан бүгін Сеул тұрғындары көшеге маска киіп шықты. Қаланы басқан қою түтіннің құрамында кадмий, қорғасын тәрізді улы металдар бар. Осыны ескере отырып, жергілікті басшылық тұрғындарға далаға шықпауды ескертіп отыр. Корея баспасөзінің хабарлауынша, жел күшейсе мұндағы қалалардың атмосферасы тіпті нашарлайды. Ал Қытайда қыс кезінде жылу станциялары көмірді көп қолданғандықтан ауаның ластануы үлкен проблемаға айналып отыр.